Assalamu alaikum wa rahmatullah, hurmetli jamaat. An Wa'ilata ibn al-Asqa' radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna min a'zami al-fira an yadda'i ar-rajulu ila ghayri abihi aw yuri 'aynahu ma lam tara aw yaqul 'ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ma lam yaqul. Sadaqa Rasulullah. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі, салауат сәлемі болсын. Уасила ибн ал-Асқа, Алла тағала разы болсын, сол сахабадан жеткен хадисте шын мәнінде адамның өз әкесінен, яғни өзінің туған әкесінен безіп, туған әкесінен жеріп, өзгенің баласымын деп айтуы көрмеген түсін көрдім деп айтумен тең болады екен. Және Алланың елшісіне, яғни пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассаламға оның айтпаған сөзін айтты деп сол кісінің атынан сөйлеу пайғамбардың хадисі. Пайғамбар айтты деп қандай да бір сөзді телейтін болса, өтіріктің ең үлкені міне сол деген екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Жалпы дініміз исламда ата-анаға қатты құрмет қылуға шақырады. Анаға қалай құрметтесек, анамызды, әкемізді сол құрметтен кем қылмауымыз керек. Адам жұмаққа кіреді, ата-ананың разылығымен. Егер шариғатта мынандай бір қағида бар, әкеңіздің ақысынан құтылудың бір жолы, әкеңіз құлдықпен сатылып кетсе, сол құлдықтан азат еткен кезде ғана әкеңіздің міндетінен толық құтылады екенсіз. Міне олай болса, дініміз исламда, Құранда Алла тағала ата-анаңа уф деп айтудың өзінен қайтарады. Қарсы шығу былай тұрсын. Олай болса, ата-анамызды құрметтейік, және сол хадистің жалғасында келгендей, қандай да бір хадис естідік, оны пайғамбар айтты екен деп, әр хадисті, әр сөзді пайғамбарға теңемеу керек екен. Пайғамбарымыз сол хадистің жалғасында айтады, кімде-кім менің атымдан мынаны пайғамбар айтты деп бір хадисті, сөзді телейтін болса, сол пайғамбарға барып тірейтін болса, міне нағыз өтіріктің өзі де сол деген екен. Алла тағала баршамыздың дуа тілектерімізді қабыл етіп, жүздерімізді жарық етсін. Ва ахиру дa'вана анил хамдулилlah. Аллаху акбар.